Assalamualaikum qazaq eli. Eurasia 1-ci arnasında bastı jañalıqtar, aqparatlardıñ aytamanı ğalım kelmen. Äwel Al-Qisasından bastayın. Mektepte bilim alu, ömiriñizge qauptı. Hükümet başçısı bilim salasındağı bılıqtardı tizip şıqtı. Barlıq qurılış jumıstarı jaña oqu jolının bastaluından 2 hafta burun ayaqtaluu kerek. Her bir ekinci mektepte ne qauptsızdıq erejeleri saqtalmaydı, ne jaña oqu jılına dayın emes. Öñirler bul tapsırmanı orında bilgere mi? Автосалонға да сенім жоқ. Көлікті жаңадан алған күннің өзінде шетелден егізі табылып жатыр. Ноябрь айында угон деп шықты. Патрульдер ұстап алды. Сәйгүлігіңіздің сыңары шықса не істеу керек? Ақшадан да автодан да айырылып қала бересіз бе? Оюлы камзол, өрілген шаш, жетекте тазы ақсары қас. Аққұба ару қос бірдей чемпионды жетектеп Женеваға жарысқа кетті. 7 қазынаның бірі қазаққа керек емес пе? Тұқым асыл тазыны көбейтуде біз неге шет қалдық? Әкім ауаны білдірді ме? Тараздықтар састатын тесікті жап деп әкімдікке басып кірді. 40 жыл болған шығар осы үйге. Осы 37 жылдан әбер бір 10 рет жапқан шығармын. Ал Ақтаудың 87 миллионға салынған жап жаңа дәретханалары керісінше мүлде сасымайды. Өйткені істемейді. Ақтөбеде 4 педагогтың өліміне қатысты сот отырысы басталды. Жан түршігерлік жол апаты маусым айында Самара-Шымкент тас жолында болған еді. Жеңіл автомобиль жүк көлігіне соқтығысып, 3 адам сол жерде, біреуі аудандық ауруханада қайтыс болды. Тағы 2 адам түрлі дене жарақатын алды. Сотта көліктің тізгінінде болған 27 жастағы жүргізуші жауап берді. Ол марқұмның туыстарынан кешірім сұрап, көз жасына да ерік берді. Өкінетінін бұл абайсызда болған жайт екенін айтты. Көлікті 110-120 километр сағат жылдамдықпен жүргізіп келе жатқан, оған жол көлік ережесін бұзды деген айып тағылып отыр. Орал қаласынан шыққан ұстаздар Ақтөбеге емтихан тапсыруға келе жатқан. Барлығы Жұбанов атындағы өңірлік университеттің қашықтан оқыту технологиялары әдісімен білім алған, бір топта бір мамандықта оқитын болған соң бәрі бірге такси жалдапты. Маскалары шешілді. Камераның дәл алдында тұрған банкоматтан пакет-пакет ақша ұрлаған екеуі ұсталды. Алматы облысының полицейлері Алмалыбақ ауданында орналасқан банк аппаратынан 12 миллион 882 мың теңге ұрлаған қос азаматты анықтады. Жүздерін медициналық маскамен жасырған жігіттер 24 және 25 жаста. Қазір олар уақытша ұстау изоляторында отыр. Күдіктілердің өзге де қылмыстарға қатысы бар жоғы тексерілуде. Махачкалада жағармай құю станциясында жойқын жарылыс болып 27 адам қайтыс болды. Зардап шеккен 75 жан ауруханада жатыр. Апат сауда орталығы маңындағы автобекетте болған. Арты өртке айналып, қызыл жалын 500 шаршы метр аумаққа жайылды. Үйінділерді аршу, адамдарды іздестіру жұмыстары әлі жалғасып жатыр. Дағыстанда 15 тамыз аза тұту күні болып жарияланды. Көршілдегі трагедияға байланысты мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев Ресей Федерациясының президенті Владимир Путинге көңіл айтты. Орны толмас қайғыға ортақтасып, қаза тапқан адамдардың туған туыстарына Қазақстан халқы мен жеке өз атымнан көңіл айтам. Сонымен қатар зардап шеккендердің тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіремін деп жазылған жеделхатта. Қазақстан мен Қытай шекарасы уақытша жабылады. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті хабарлады. Қытай мен шекарадағы бақты өткізу пунктінде 18-20 тамыз аралығында жөндеу жұмыстары жүргізілмек. Яғни техникаларын жаңарту, жарықтандыру және сумен жабдықтау желілері жасалады. Осыған байланысты жұмыс барысында автокөліктердің жүруіне мүмкіндік болмайды. Пункт 21 тамыздан бастап штаттық режимде ашылады деп жоспарланып отыр. Түнекте өтіп жатқан ғұмыр, Астанаға тиіп тұрған қаражар ауылы жарық шұрқ еткен басқаланың шамдарын бақылап қана қызығып күн кешуде. Өйткені елді мекенде жарық жоқ. Жергілікті тұрғындар әкімқаралардың 15 жылдан бері беріп келе жатқан құрғақ уәдесіне әбден тойған. Ашынған жұрт редакциямызға шағымданған еді. Телевизорым жанып кетті, холодильнигім жанып кетті, микроволновкам жанып кетті, пылесосым жанып кетті. Ақмола облысындағы Қаражар ауылының 1000-нан астам халқы жарық жоқтықтан зәрезап болған. Электр бағандары әбден тозып, сымдары жиі үзіледі екен. Жергілікті азаматтар өз бетімен жалғауға мәжбүр. Оның қауіпсіздігіне ешкім кепілдік бермейді. Салбырап тұрған сымдар бір күні біреудің үстіне түсіп, тоққа соғылып жазым бола ма деп уайымдайды қаражарлықтар. Балалардан қорқамыз, светтің түрлері мынау. Салбырап көрінген жерде үзілді кесілді. Тоқ біресе көйіп кетеді, біресе азайып кетеді. Ешқандай
күн көрсіке өте ауыр болып тұр. Бұл жеке меншік кісінікі, ол енді өзі беремдесе берет, қиямдесе қият, өзі ойына өлген істеп отыр. Оғанның жауап көрсілі жоқ, ешқандай үкіметтен де, әкімшіліктен де. Ал Целиноград ауданының әкімі бұл мәселе алдағы 2-3 айда шешіледі деп уәде беріп отыр. Мердігер мекеме өкілдерінің айтуынша жұмыстың 90% тәмамдалды. Трансформаторлар орнатылды. Қазан айында бұл жобаны толықтай аяқтаймыз. Ауыл түгелде электр қуатымен қамтамасыз етіледі. Сондай-ақ Қаражар жұрты ауылдың дәл қасынан бір емес 4 карьер қазылып жатқанына наразы. Шаң топырақ көтеріліп, бұқараның денсаулығына зиян келтіреді екен. Ана жерде адам тұрады. Басқа жер не қазу болады? КамАЗ-дарға тасқанды, бәрін ақшасын төлейді. Ары қарай бір 15-20 шақырым жүрген неге жібермейсің? Аудан әкімдігінің өкілдері карьерлер 2006 жылдан бері қазылып жатқанын айтады. Ол кезде ауылдың аумағы шағын болыпты. Кейін жаңа үйлер салынып, бірте-бірте үлкейген. Сондықтан өндіріс орындары мен арақашықтығы қысқарған көрінеді. Бұл мәселені қарастырамыз дейді мамандар. Президентіміздің айтуы бойынша, бұлар бизнес среда болып есептелінеді. Оларға тексеруге қазіргі күнде мораторий. Бұл бір жағынан, екінші жағынан ол кісілердің құқылары тоже қорғалады. Предпринимательский кодекс бойынша. Астананың іргесіндегі елді мекенде бұдан өзге де түйткілдер шаш етектен. Мысалы, қаңғыбас иттер көп және қалаға автобус қатынамайды. Бұлардың бәрі назарымызда ақырындап реттейміз дейді әкім. Ал тұрғындардың күте-күте шыдамы таусылғанға ұқсайды. Алпамыс Файзолла, Санат Асылжанов, Ерлік Нұрахмет, Еуразия бірінші арнасы. Әкімнен таза ауыз су сұрап, жер сұрап, үй сұрап, жәрдемақы сұрап барғанды күнде көреміз. Ал ауа сұрап барғанды көрдіңіз бе? Тараздық тұрғындар жергілікті атқамінерден таза ауа сұрап әкімдікке басып кірді. Айтуларынша ел жұрт далаға шығып, тынығып тыныстауды ұмытқан. Қаншама жылдан бері ауаны бүлдіретін тесікті жаба алмай қала басшысына барған сыңайлы. Айналаны састықан ол не қылған тесік екен? Оған әкімнің қандай қатысы барын әріптесім айтады. Нәжіске толған жер төле, жарылған құбырлар, қолқаны қапқан еспен шұрық тесік шатыр. 8-ші мөлтек ауданындағы нөмірі 15-ші үйдің жылдар бойы шешілмеген жұпыны жайы осындай. Көпқабатты үйдің 10 жыл бұрын жарылған кәріз құбыры әлі күнге дейін жөнделмеген. Салдарынан жағымсыз иіске тұншыққан тұрғындар кешкі уақытта аула алдында жүруден қалдық дейді. 40 жыл болған шығар осы үйге. Бір ремонт жасалмаған. Подвалымыз ол ағып жатыр. Жаңа кіріп подвалға кірсек, бәрі ыстық су да кран неден ағып жатыр, трубадан. Енді ертең күн суыса ол жарылады. Осы төбені мен қанша рет жаптырдым, қанша ұшып кетті. Осы 37 жылдан бері бір 10 рет жапқан шығармын. 40 жыл бойы қараусыз қалдық деген қараша қыс келсе қалтырап шығамыз ба деп қорқады. Өйткені жертөледегі жылыту құбырлары да тот басып, тозығы жеткен. Бұқара 5 қабатты үйдің бүлінгенін жыл сайын жөндеп шаршағанын айтады. Ал атқарушы билік арызымызға құлақ аспайды деп қынжылады. Сол әні, міні, міні. И ақша жоқ асманнан, ана жақтан күтіп отырмыз Астанадан. Білмеймін Астана қай уақытта. Олардың төбесінен өтіп жатқан жоқ қой су. Астанадан да су кетіп жатқан жоқ. Ашуға булыққан ағайын ауласына ат ізін салмайтын атқамінерлерді өздері іздеп барды. Алайда шаһар басшысы Орынбековті орнынан таба алмады. Ал әкімдіктегілер бүлінген баспананың биыл жөнделмейтінін кесіп айтты. Қазынада қаржы жоқ. Бұл жерде тек қана өздерінің күштерімен әр тұрғын өз тарапынан ақша жинап, қолдан келгенше ремонт жүргізу керек. Осы қысты өту керек, келесі жылы түгелде ремонт, капиталдық ремонт жүреді. Енді жыл сайын жылу жинап жөнделетін баспана биылда таз қалпына түспек. Қала билігінен қайыр болмайтынын түсінген тұрғындар қыстың қамына өздері кірісуіне тура келеді. Бірақ қалтаның тесіктігі қамдануға рұқсат бермей тұр. Аяулы Мұратқызы, Еуразия бірінші арнасы, Жамбыл облысынан. Бүгін мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев әйгілі өнер майталманы Тимур Бекмамбетовті қабылдады. Танымал режиссер киноиндустрия мәселесін алға тартып, салаға қажетті мамандарды даярлау, әлемдегі практика, оны дамыту бойынша өз тәжірибесін бөлісті. Ал президент кинематография туралы заңның маңыздылығын атап, отандық киноиндустриясын жаңғарту қажет екенін алға тартты. Мемлекет басшысы еліміздің Австриядағы елшісі, Вена қаласындағы халықаралық ұйымдар жанындағы тұрақты өкілі болып тағайындалған Мұхтар Тілеубердіні де қабылдады. Кездесу барысында президент салалық халықаралық ұйымдармен ынтымақтастықты одан әрі дамытуға жеттігін атап өтті. Қасым Жомарт Тоқаев дипломатқа Қазақстанның серіктес мемлекеттермен екіжақты және көпжақты форматтағы өзара қарым-қатынастарын нығайту жөнінде бірқатар нақты тапсырма берді.
Чемпиондар Женевага аттанды. Бул жолу спортчулар, я болмаса башка саланын үздүктөрү эмес, эл ичинде иттер арасындагы биринчиликтерде бас бейгени бермей жүргөн кос тазы Швейцариядагы иттер чемпионатына катышат. Айта кетүү керек, казакы тазы тукумдар мындай аукумду байкауда алгач ирет төбө көрсөткөлү отур. Эл атынан Европага кетип бара жаткан Елена Хардина эсимде өскөмөндүк тургундун тазылары. Буган дейин Казакстанда гана эмес, өлкөндө кишиле шетелдик көрмөлөрдө жүлдөгөр атанып жүргөн иттер иректеусүз актаңдалыпты. Елена Хардина Женевага дейин өзүнүн командасы менен бирге көлүкпен жетүүдү ыйгарыпты. Өйткөнү тумсугу узун, бойшаң иттерди әуе жолунда тасмалдауда айтарлыктай кедергилер болуу мүмкүн экен. Где-то за два месяца начала. Шамамен екі ай бұрын осы чемпионатқа арнайы дайындықты бастадым. Дәрумендер беріп, жүнге арналған жақпа майлар жағып отырдым. Қазір тазы тұқыммен Еуропада да айналысады. Әлемге танылып келе жатыр. Сондықтан ол жақта міндетті түрде бізге нағыз қарсылас болар тазылар бар. Дегенмен жеңіске деген сеніміміз мол. Естеріңізде болса, бұған дейін мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев тазы мен төбетке баса назар аударып, оларды төл тума қазақи тұқымдар ретінде халықаралық деңгейде танытуды тапсырған еді. Тіпті өзінің бір емес, бірнеше жеке тазысы бар екенін айта кеткен жөн. Әуелі Түркменстанның бұрынғы басшысы Гурбангулы Бердімұхамедов президентімізге арғымақпен қоса түркмен тазысын сыйға тартқан. Ал кейін ел ішіндегі көрмелердің бірінде асыл тұқымды таз өсірушілердің бірі мемлекет басшысына Наурыз есімді күшікті сыйлаған еді. Бельгияда мына халықаралық кинология одағының федерацияның штаб-квартирасына біздер барып, келіссөздер өткіздік, да біздің жаңағы заявкамызды бердік. Тазыны және сосын келесі этапта төбетті халықаралық деңгейде мойындау үшін алдымен біздер толық құқықтық мүше болуымыз керек халықаралық федерацияға. Димашқа жанкүйерлері тосын сый жасады. Отандасымызға тынық мұхит үстінде әлемнің ең үздік әншісі деп құрмет білдірген. Димаш Құдайбергеннің фотосы мен аты жөні жазылған плакатты іліп, шетелдегі жанкүйерлер осында ерекше тосын сый жасаған. Әнші өзінің Instagram парақшасына бұл видеоны жүктеп, 7-ші жыл қатарынан мені таңғалдырумен келесіздер. Бұл жолы америкалық фан-клуб Лос-Анджелесте ұшақпен шоу жасап ерекшеленді. Алғыс айтам, жақсы көремін деп жазған. Конференция лигасының іріктеу кезеңінде сынға түсіп жатқан Ақтөбе футбол клубы Еурокубок ойындарында қолдаусыз қалайын деп тұр. Себебі футбол сүйер қауым матчқа кіре алмай қалуы ықтимал. Жергілікті басылымдардың дерегінше клуб басшылығы маңызды матчқа билеттерді тек онлайн режимде сатылымға шығарған. Ал белгісіз біреулер билет алатын сайтты бұғаттап үлгеріпті. Дәл қазір алып сатарлардың дәурені жүріп тұр. Олар румыниялық Сепси командасымен өтетін ойынға билетті Қобыланды Батыр стадионы маңында заңсыз саудалап жүр екен. Бір тілім қағаздың құны бірнеше есе шарықтап кеткен. Ал қалтасына ауыр тиген жанкүйерлер матчқа байкот жариялап, қолдауға келмейміз деп отыр. Интер Майами сапында маусымды сәтті бастаған Леонель Месси жарақат алды. Аргентиналық ардагер жаттығулардың бірінде тобығын қайырып алды. Бірақ бұл жаңалыққа қарамастан клубтың бас бапкері Херардо Мартино әлем чемпионатының жарақаты ауыр еместігін айтып мәлімдеме жасады. Айта кету керек, 36 жастағы аяқ допшы Дэвид Бекхэм басқаратын ұжым сапында 4 ойын өткізіп, соның өзінде 7 гол соғып үлгерді. Осылайша Месси бас аяғы бір айдың ішінде Интер Майами клубының капитаны атанып қоймай, үздік сұрмергені қатарына қосылды. Жаңа оқу жылына санаулы күн қалды. Алайда кейбір білім ордалары оқушыларды қабылдауға дайын емес, тіпті әр екі мектептің бірінде қауіпсіздік шаралары сақталмаған. Бүгін үкіметте өткен жиында ішкі істер министрінің орынбасары осындай мәлімдеме жасады. Марат Қожаевтың айтуынша 5620 білім беру мекемесінде тексеріс жүріпті. Оның 2900-інде заң бұзушылық анықталған. Қауіпсіздік мәселесі былай тұрсын, оқушылар далада қалуы мүмкін. Ақмола, солтүстік, Павлодар облысында әлі күнге дейін мектептерде жөндеу жұмыстары жүргізіліп жатыр екен. Сондай-ақ жаңадан салынған 52 ғимараттың 15-інің құрылыс жұмыстары аяқталмаған. Оның басым бөлігі Түркістан облысы мен Астанаға тиесілі, дейді премьер-министр Әлихан Смайлов. Павлодар және солтүстік Қазақстан облыстарында осында екі мектептен бар. Аталған өңірлер шұғыл шаралар қабылдау қажет. Нормаға сәйкес барлық құрылыс жұмыстары жаңа оқу жылының басталуынан екі апта бұрын аяқталуы керек.
Оқушылар таза әрі бояу иісі жоқ сыныптарға келуі тиіс. Сонымен қатар 54 мектеп ғимаратынан жылыту қазандықтары әлі күнге дейін шығарылмаған. Бұл жұмысты аяқтау керек. Тағы бір маңызды мәселе, 1 қыркүйектен бастап бастауыш сыныптар ғана емес, балабақшаға баратын аз қамтылған отбасынан шыққан бүлдіршіндер де тегін тамақтанады. Алдын ала есеп бойынша мемлекеттік көмекке 97 мың бала ілігеді. Тізім әкімдіктерге нақты берілген, сонымен қатар осы айдың соңына дейін 460 мыңға жуық оқушыға мектеп формасы мен оқу құралдарын сатып алуға көмек ретінде 40 мың теңгеден ақша беріледі, деді оқу ағарту министрі Ғани Бейсенбаев. Ақтауда мүлде иісі шықпайтын дәретханалар бар. Бақандай 87 миллионға салынған. Бірақ қымбат туалеттің иісін жойып тұрған ешқандай да жаңа технология емес. Жай ғана жұмыс істемейді. Алматыда да шенеуніктер дәретханадан ақша жет деген күдік туды. Қоғам белсенділері бұнысын биліктегілердің бетіне басып еді, қалалық әкімдік жауап беруден бас тартты. Алматы қаласында модульді ажырытқаналар салуға 2 жыл бұрын тендер жарияланып, мердігер мекемеге 160 миллион теңге бөлініпті. 2021 жылдың қараша айында пайдалануға берілуі тиіс болған бір ажырытқананың құны 8 миллион теңге екен. Алайда қоғамдық ұйым өкілдері тексеру жүргізіп, нарықтық құнынан 2 есе қымбат екенін дәлелдеген. Сот сараптамасы арзан материалдар қолданылғанын көрсеткен. Екі ортада қаржы жымқырылды деп күдіктенуде. Мамандардың қорытындысы бойынша жаңағы қазір уақытта нарық бағамен сол әжетқана модулін салатын болса, бір модуль 4 миллион 750 мыңнан аспау керек дейді бағасы, нарық бағасы. Ал енді бұл 2 жыл бұрын салынған, онда жаңағы бір данасы одан да төмен болу керек. Лауазымды адамдар ішінде бар шығар, кәсіпкерлер 64 миллион ақша жымқырды деген қазір күмәніміз бар. Әжетханаларды тексеріп көру үшін біз де аттандық. Сайран көлінің маңына бардық. Адамдар көп шоғырланған жер болғандықтан сұраныста жоғары. 8 миллионға салынған әжетханалардың бірі осы. Бұл автоматты төлем жүйесімен қамтылған. Бірақ теңге қабылдамайды. Оның орнын жауып қойған. Ал есіктері жабық тұр. Ішке кіру үшін қасындағы дүңгіршекке баруың тиіс. Бірақ ажетхананың маңындағы дүңгіршек табыс көзін айналдырып алыпты. Ақшасын төлегендерге ғана есігін ашып береді. Әкімдік қызметкерлері өздері тапсырып кетті дейді. Түсіріп жатқанымызды көрген бетте есігін жауып тастады. Ажетханаға келдіңіз бе? Иә, ажетханаға. Істемейді ме? Білмеймін ғой, соға есік жабық тұр. Тазалыққа жауаптым деген келіншек сұхбат беруден бас тартты. Сізге келсін деп тұр. Иә. Сіздер қалай істейсіз? Тазалық. Ал қаланың орталығындағы жабық тұрған әжетханалар бүгін есіктерін айқара ашыпты. Ақша да алмайды. Оны көрген жұртшылық таң тамаша. Мына жерден қанша өтіп жүрмін, мына істемейтінше. Бүгін сіздерді көріп қалып, мына жерден өтіп баратын да. Істеп тұр, шықтым. Бүгін істеп тұр, білмеймін енді. Қалған күні істемей ма оны. Енді бүгін бірақ күн жүрсе тұрғаны. Маңғыстау облысында қоғамдық 5 әжетхана салуға 90 миллион теңге бөлініпті. Бір қызығы, бұл қаржыны әкімдіктегілер жұмыс басталмай тұрып мердігерге аударып жіберіпті. Бірақ 5 нысанның біреуі ғана іске қосылған. Адам көп шоғырланған, теңіз жағасына қойылған бетуалеттер әлі іске қосылмаған, жұмыс жасап тұрған жоқ. Адам көп жүрмейтін жердегі бетуалет міне бүгін іске қосылған екен. Біз міне мына сұрадық қызметкерден. Бүгін таңертеңнен бүгін қара кешке дейін 10 адам кірген. Халыққа деп арнап салынған зат енді жабық тұр. Мен пікірім сол, ол негізі керек зат, бұл жабық тұрған дұрыс емес. Дәретхана мәселесі жемқорлықпен күресетін мекеменің күдігіне іліккен. Енді бұл мәселені құзырлы орган май шаммен қарауды жоспарлауда. Тұрғын үй коммуналдық шаруашылық бөлімі жұмыстардың нақты орындалмағанына қарамастан шартқа қойылғаннан кейін 2 күннен соң жеткізушіге 87 миллион теңге көлеміндегі толық соманы аударған. Бұл факт ақпаратты есепке алу кітабына тіркелді. Және тиісті тексеру жүргізу үшін ішкі мемлекеттік аудит департаментіне жолданды. Ал Алматыдағы дәретхана мәселесі бойынша қоғамдық ұйым құзырлы органдарға шағым түсірген. Енді бұл мәселемен сыбайлас жемқорлықпен күрес мамандары айналыспақ. Ұлан Тәліпбай, Дәулет Күшеев, Алматыдан. Еліміздің оңтүстігінде жұрт аптап ыстықтан тығылатын көлеңке таппай жүрсе, елордада жылыту маусымына дайындық басталып кетті. Бүгін қаладағы төтенше жағдайлар мамандары мен жергілікті полицейлер жеке тұрғын үй секторларын аралап, халыққа түсіндіру жұмыстарын жүргізді. Шараға погондылардан бөлек бір топ ерікті де атсалысуға тартылған. Құтқарушылар әсіресе саяжайда тұратын әлеуметтік осал топтағы жандардың үйлерін аралап, қауіпсіздік ережелерін сақтауды ескертуге арнайы барды. Айта кету керек, алдын алу шараларына қарамастан Астанада өрт азаймай тұр.
Бүгінгі таңда Астана қаласы бойынша 935 осында үйлер бар. Яғни осы 935 үйде 3000-нан астам әлеуметтік осал топтағы отбасылар тұрып жатыр. Ағымдағы жылмен салыстырған кезде қазір елордамызда 406 өрт орын алды. Одан 25 адам жарақат алды. Және де осы өрттердің ішінде жеке тұрғын үй секторында 163 өрт орын алып тұр. Ал енді шенеуніктердің біразы күйінетін жаңалық. Алдағы уақытта мемлекет қызметкерлер, құқық қорғау органдары мен әскерилер казиноға кіре алмай қалуы мүмкін. Президент жарлығы мен қызметтік әдеп нормаларын сақтау үшін ойын бизнес туралы заңнамаға осындай өзгерістер енгізілмек. Әзірге құжат 28 тамызға дейін көпшіліктің талқысына шығарылды. Егер мақұлданса, мемлекеттік органдардың абыройы мен беделіне нұқсан келтіретіндер жауапқа тартылатын болады. Көлігіңіздің өзге елде егізі болуы мүмкін. Күндердің күнінде нағы есі келіп, темір тұлпарыңызды тақымдап кетсе, таңғалмаңыз. Ондай жағдайлар жиі болған біздің елде. Тіпті адамға сенбей салоннан алған машиналардың да сыңарлары табылып жатыр дейді. Жалған құжатпен жүйткіген автомобильдердің ендігі тағдыры не болады? Санат Нұрбай тарқатсын. Автокөлік алатын болсаңыз, абайлаңыз. Сіз сатып алған көліктің басқа қалада немесе басқа мемлекеттен егізі шығуы мүмкін. Ел арасында оны двойник немесе перебит деп айтады. Егер осындай темір тұлпарға ұрынып қалған болсаңыз, қайда шағымдану керек, не істеу керек қазір баяндаймыз. 22 жылы қазан айында сатып алдым, кәдімгі добросовестный покупатель ретінде. И 5 айда жүрдім, сатуға қойып едім, арестен шешілмей қойды. Ол себептерін білуге барып едім, перебити, жалған құжат жасалған екен. Сол мәселе бойынша арестке қойып тастаған, шешілмейді, не сатылмайды. Ноябрь айында угон деп шықты, патрульдер ұстап алды, арестке қойды машинаны. Одан бір ай тұрды арестте, сосын тергеу үшін рұқсатымен, распискамен машинаны өзім қазір теуіп жүрмін. Қазіргі кезде машина 2 ай бұрын экспертизадан өтті. Экспедицияда жаңағы номер астынан шықты, ескі номер жасалған болып шықты машина. Сыңар бар көлікке орынып, сан соғып қалмау үшін тексеріп алыңыз. Тексерудің түрлі жолы бар. Банк қосымшасына кіресіз де мемлекеттік қызметті таңдайсыз. Автокөлік тарихы тетігін басып, ВИН-код тересіз. Бітті, ақпаратты жайып салады. 2019 жылдары бізде сол криминалистикалық осмотр жұмыстар жүргізген болатын. Одан кейін өздеріңіз білетіндей алып тасталған. Бүгінгі күні біз қайтадан осы жұмысты қалпына келтіріп, бақылауға алып жатырмыз. Президент Қасым-Жомарт Тоқаев сырттан келген көліктерді оңды-солды тіркеуде полиция қызметкерлерінің тікелей қатысы бар екенін айтқан болатын. Осыдан кейін бақылау қатаң бола бастады. Қазір халық салондарға да сенуден қалды. Құзырлы органдар автосалондағы жүрілген темір тұлпарды тексеруге құзыреті бар ма деген сауалды министрге қойып едік, былай деді. Құзыреті жоқ, егер бірақ та қылмыстық іс тіркелетін болса, сол қылмыстық тергеу шеңберінде әрине тексеріледі. Бұрын көлік сатыларда құзырлы орган оны арнай кіргізіп, шанағының ВИН-код номерлерінің сәйкестігін жіті тексеретін еді. Қазір бізде ондай тексеріс болмағандықтан перебиті деген біздің Қазақстанда қазір өте көп деп айта аламын. Былыққа батқан көліктердің болашағы әзір бұлыңғыр. Тиісті органдар бір амалын қарастырмаса, тірнектеп жиған қаржысына темір тұлпар алып, тақырға отырып қалам ба дегендер қатары көбейіп барады. Санат Нұрбай, Рүстем Әбілдинов, Еуразия 1 арнасы. Елімізде тағы сайлау өтеді. Бұл жолы халық өз әкімдерін өздері таңдайды. Бұл турасында мемлекеттік кеңесші Ерлан Қарин Телеграм әлеуметтік желісіне жазды. Оның сөзінше, соңғы жылдары ауыл әкімдерін сайлау қалыпты құбылысқа айналған. Бұл президенттің саяси реформалар аясында жүзеге асып отыр. Осы уақытқа дейін 1668 ауыл, ауылдық округ, аудандық маңызы бар қала әкімдері сайланды. Үміткерлердің 75% саяси партиялар ұсынса, қалған 25% өзін-өзі ұсынушылар. Сондай-ақ сайланған әкімдердің жартысынан астамы бұрын бұл салада еңбек етпеген. Сондықтан олардың біршамасы жаңарып, әкімдердің орташа жасы 45-ті құраған. Алдағы жексенбіде 20 тамыз күні үш облыстағы 21 ауыл әкімінің сайлауы өтеді. 2023 жылдың соңына дейін барлығы 199 елді мекенде жаңадан әкімдер сайланады. Осылайша ауыл әкімдерін сайлау еліміздің саяси өмірінде қалыпты құбылысқа айналды. Ерлан Қарин, мемлекеттік кеңесші. Еліміз бойынша жыл басынан бері 8 миллион шаршы метр тұрғын үй қолданысқа берілген.
Бұл былтырғымен салыстырғанда 11%-ға артты деген сөз. Ең жоғары көрсеткіш Ұлытау және Абай облысы, Алматы мен Астана қалаларында байқалады. Ал өңірлер арасында экономикалық өсім бойынша 6 аймақ алдыңғы сапта тұр. Олар Абай, Ақмола, Батыс Қазақстан, Қостанай, Солтүстік Қазақстан және Алматы қаласы. Ауыл шаруашылығында ілгерілеу бар дейді ұлттық экономика министрі Әлібек Қуантыров. Оны тұрақты ұстап отыру үшін алда тұрған міндет көп. Ең әуелі уақытылы егін жинау маусымын тиімді пайдалану, экспорт көлемін арттыру, инвестиция тарту, әлеуметтік маңызы бар азық-түліктің бағасын өсірмеу, еңбек нарығындағы тұрақтылықты қамтамасыз ету қажет. Бүгінге осы, ардақты ағайын. Арнамыздан алыстап, ақпараттардан қалыс қап жүрмеңіздер. Дидарласқанша.